Құрметті көрермен, 5 маусымнан бастап, Асыл Мекен атты жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылды. Жалпы бұл бағдарлама қандай, кімге, кімдер қатыса алады, және де қашанға дейін осының барлығын дәл қазір білеміз. Ол үшін студияға қонаққа Ерболат Мыңғышбаевты шақырдық, ипотека нарығының сарапшысы. Қайырлы таң, қош келдіңіз, Ерболат мырза. Ассалаумағалейкум. Енді Ерболат мырза, айтып кетіңізші, бұл жаңа бағдарлама. А осыған дейінгі ипотекалық бағдарламадан айырмашылығы неде? Бұның айырмашылықтары өте көп. Жазып берейін барлығын. Асыл арман, бірінші бағдарламаның атауын жазып қояйық. Асыл арман. Бұл жерде, бұның ерекшелігі. Бұнда кез келген азаматтар қатыса алады. Кез келген азаматтар. Яғни, жасы 18 жастан 65 жасқа дейінгі. Онда 70 деп жазылып тұр. Неге? Өйткені несиелеу. Несиелі уақыт біткен кезде 70-ден аспау керек азамат жатса. Бұл жерде Асыл Мекен емес пе? Асыл Мекен, ой, Асыл Мекен, кешіресіз, Асыл Мекен. Өзім армандап жүріп кешіресіз. Өзім армандап жүргеннен кейін, өзім арман деп. Ауылға кету Ерболат Мыңғышбаевтың асыл арманы еді. Сонтан Асыл Мекен дұрыс айтады. Құрметті көрермен, эфир желісі ашық. Осы бағдарлама аясында қояр сұрағыңыз бар болса, Ерболат мырзаның айтып жатқанынан бөлек сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер. Енді бұл жерде мен бір айта кететін, 18-65 жасқа дейінгі азаматтар қатыса алады. Несиелеу мерзімі көп ақпараттарда 8 жыл деп тұр, бірақ ол не жалған емес, толық емес деп атайықшы. Өйткені 8 жыл ол не болады, алдын ала займ деген болады, одан кейін 11 жыл тұрғын үй займы болады, сонда максималды 19 жылға дейін болады. Енді бірақ біз енді осы салада жұмыс жасап жүргеннен кейін тәжірибеде 13-14 жылға беріп жатыр. 13-14 жылға беріп жатыр. Сондықтан енді мен айтар кетерім, ол жерде көп азаматтар 14 жылға бергеннен кейін несие біткен уақытта адамның жасы 70-ден аспағаны, осыны 14 жыл алып тастайтын болсақ, яғни 56 жасқа дейінгілер ғана қатыса алады деп толық айтуға болады. Түсініңіз ғой, иә? Енді 56-тан асқан азаматтар болатын болса, олар да қатыса беруге болады, 65-ке дейін қатысуға толық мүмкіндік бар, бірақ ол кезде міндетті түрде екі созақ емшік дейміз ғой, займшылас. Жастар екі азаматты қосып алуға болады ол кезде. Түсінікті, иә? Енді бұл жердің бір ерекшелігі, пайыз үстемесі 5-ақ пайыз. 5-ақ пайыз, және алғашқы жарнасы 10 пайыз, алғашқы жарнасы. Ал енді максималды займның көлемі, ол 10 миллион теңге. Енді бұның басқа бағдарламалардың ерекшелігі неде? Бұны тек ауылдық елді мекендерден ғана ала аламыз үйді. Басқа қала, аудан орталықтардан алмай, тек қана ауылдық елді мекенге жататын ауылдардан ғана ала аламыз. Ал енді бұл жерде заңды сұрақ келеді. Ауылды елді мекенге біздің ауыл жатады ма екен? Аймақтану несиелендіру аймағы деген бар отбасы банкта. Сол несиелендіру аймағына кіретін ауылдық мекен болу керек міндетті түрде. Ал енді ол ақпаратты қайдан алады көрермендер? Оны да мен жаза кетейін. Ол ақпаратты отбасы банктың HCSBK деген сайты бар. Сол кезіңізде осы сайтқа кіргеннен кейін ар жағында несие алу деген закладка болады. Қазақшасын айтайық, получить кредит дейді. Осы несие алуға басқаннан кейін ар жағында табысқа және кепілге талаптар деген бөлім болады. Осыны басқаннан кейін ішінде файл шығады. Файлда жаңағы осы ақпаратта толық көрді. Осы файлды жүктеп алатын болса, өздеріңіз бүкіл облыс бойынша, ол облыстың ішінде қай аудандардың ішіндегі, қай ауылдар кіреді, солардың барлығы көрсетілген. Ерболат мырза, ең маңыздыларын тағы да астан сіз өте өтіңізші. Негізгі талап 18 бен 56 дедіңіз осы, сіз қарап тұрсаңыз. Енді негізгі талап, тағы да дұрыстап түсіндірейін халыққа. 18 бен 65 жасқа дейінгі азаматтар қатыса алады. 65 жасқа дейінгі азаматтар қатыса алады. Бірақ енді отбасы банктің ішкі саясаты бар ғой, жаңағы несиелендіру. Ол жерде былай жазылып тұр. Несие біткен уақытта займшының жасы 70-ден аспау керек деген. Сондай жа, 70-ден аспау керек. Яғни, ал енді бұл жерде... Ерболат мырза, кешіріңіз сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сауал қойғысы келеді. Тыңдай, қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатпын. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қойсаңыз болады. Саламатпын, Ерболат мырза, ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Менің
осы ауыл, ауылды мекенге көшіп келбетін балашаға мен жұмыс бағын бойынша. Иә, yeah. Дұрыс, дұрыс. Енді біз айырымыз екен жүйі бағдарыма бойынша үй алмақшы едік. Олымыз іске аспай қалды. Екінші жылы өтіп бар жатыр. Енді жа осыдан бір 10 күн бұрын әйелім инстаграмнан осы бағдарламаны көріп маған айтып жатыр, осындай жолмен алса болады екен деп. Оны 10% мөлшерде бірінші төлеу керек екен, иә? Иә, 10% мөлшерлемен, дұрыс айтасыз. 1 миллион теңге ақша болады. Иә, 1 миллион теңге ақша. Енді жаңа сіз айтып жатырсыз, отбасы сайтына кіріп, соны ары қарай несие кнопкасын басып ары қарай қарастыруға болады деп, иә? Сол жерден анықтама. Бұл жерде ауыл мекендердің тізімін алуға болады деді. А, ауыл мекен тізімі. Кешіріңіз, нақты сұрағыңыз қандай? Нақты сұрағым осы шынымен де алға жаңадан шыққан бағдарлама ғой. Осы шынымен қаншалықты рас? Да. Жақсы. Енді бұл рахмет сізге. Мен нақтылап болайыншы, сіз қай өңірден хабарласып тұрсыз қазір? Алматы облысы, Жамбыл ауданы. А, сіз қазір Алматы облысы, Жамбыл ауданында тұрасыз, дұрыс қой? Иә, иә, сол. Рахмет сізге. Есіміңіз? Сабыржан. Сабыржан мырза, көп рахмет. Қазір Ерболат мырзаның айтады. Жақсы, Сабыржан мырза, сұрағыңызға рахмет. Бұл жерде бұл бағдарламаға келген азаматтар қатыса алады. Бұның басында ашылған кездегі талабы атында үйі бар, жоқ, пропискасы бар, жоққа қарамай барлығын қабылдады. Бұл 5 маусым күні басталды. Бұл жерге тапсырысты банкке барып жасамайсыз. Бұның бір ерекшелігі тек қана онлайн түрде ғана болады. Онлайн түрде ғана осы сайтқа хабарласып, онлайн ғана бере аласыз. Үйде отырып бере аласыз. Бұл жерде әрине сіздің табысыңыз міндетті түрде болу керек, соңғы 6 ай табыс болу керек. Және онлайн заявка бергеннен кейін максималды заем 10 миллионға дейін одобрение алып алсаңыз, айына шамамен 80-90 мың теңге көлемінде ғана шығады. 80 мың теңге. Мен жағым Сабыржан мырзаның жа Алматы облысы Жамбыл ауданында тұрамын дейді ғой, өзі ауылдың мекенінде тұрады, оларға да қатыса беруге болады. Оларға да қатыса беруге болады. Егер ол сол Сабыржан мырза мысалы жалпы әркім өзінің ауылы кіреді ме екен деген сұрақ қояды ғой, сол кезде мен айтып отырмын, HSBC сайтына кірсін. HSBC KZ сайтына кіреді, яғни отбасы банктің сайты ғой. Отбасы банк деп терісін шыға береді. Соның ішінде несие алу деген бөлім болады. Несие алу, яғни получить кредит орысшасын айта кетейін. Оның ішінде талаптар мен кепілдерге қойылған талаптар, табыс пен кепілге қойған талаптар деген бөлім болады. Соның ішінде кірсеңіз, файл бар. Файл ол жаңағы несиелендіру аймағы деген аталады. Сол файл. Ол жерде жүктеп алсаңыз болды, ішінде бүкіл мысалы Алматы облысының қай аудандары бар, сол Жамбыл облысының Алматы облысының Жамбыл ауданының қай ауылы қай ауылында мына жерде осындай белгі болады, ауыл аймақ. Соны ғана алады. Тағы бір көрерменге кезек беріміз келіп тұр, хабарласып тұр. Қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Алло, ассалаумағалейкум, айта беріңіз. Қайырлы күні. Мен мына сұрақ қояйын деген бағдарлама бойынша, ауылға көшетіндерге ғана емес, ауылда тұрып жатқан адамдар өздері де алуға ма, осы бағдарламаға қатыса алады ма? Одан кейін жаңағы үйдегі отбасы қатысатын адамдардың атында үй болуы болмауы маңызды ма? Иә, рахмет. Жаңа ғана дәл қазір сәтте соны айтып жатқан еді. Керемет сұрақ, керемет сұрақ. Расында бұл бағдарлама 5 маусым күні басталды. Ол жерде талаптар болды. Атында үйі бар жоқ, ішкісі қараған жоқ, профессия бар жоқ. Ол мысалы қалада тұрып ауылдық жерден де алуға болады, ауылда тұрып ауылдан жерден алуға болады деген талаптар болды. Бірақ енді бұл бағдарламаға 2 миллиард ақша бөлінді осы жылы. 2 миллиард енді 10 миллионға бөлетін болсақ, 200 адам Қазақстан бойынша жаңағы мақұлдану алып үлгерді. Сондықтан қазіргі таңда ол жаңағы лимитті пайдаланып болғаннан кейін әзірге отбасы банк тоқтатып тұр. Енді қашан ақша бөлініп, қашан қайтадан іске қосылады, енді оны отбасы банктің ресми өкілдері айтып береді. Егер ол қосылған жағдайда бұл талаптарды егер осы талаптар қалатын болса, онда барлық қатыса береді. Ал егер оған жаңағыдай шектеу қоятын болса, онда ол өзгерісті келешекте көре жатамыз. Енді бұнда біз аружанды эфир басында айтты, бұл пилоттық бағдарлама болып, жоба болып іске қосылды. Одан кейін енді жаңағы 200 адам деп отыр, қызығушылық бар екенін бірден көрілді. Өйткені шын мәнінде 5 маусым күні басталды да, сол күні ақ бағдарлама тез бітіп қалды. Яғни бұл жерде де пилоттық жоба, шындығында дұрыс айтасыз,
халық қаншалықты мұқтаж екен осы бағдарламаға деген сияқты көрді, тест жасап көрді, шынымен қатты мұқтаж екен, оны көрді. Енді сондықтан бұл жерде енді бұған тағы да түрлендіру өзгертіп, тағы да отбасы бар, одан да жақсы қылып шығаратын шығар деген. Енді осы жерде Ерболат мырза қараңызшы, бір ақпарат оқыдым. Бейне қоңырау кезінде 50% жеңілдік болады деп айтылды. Дұрыс айтасыз. Сол жерде айтпайсыз. Иә, дұрыс айтасыз. Енді қараңыздар, бұл жерде 50% жеңілдік болады деген сөз несиелендіруге төленетін комиссия туралы айтылып тұр. Яғни, мысалы, кезген азаматтар ипотека рәсімдеген кезде, олар біледі, банкке барған кезде банктің өзінің белгілі бір суммасы болады. Несиеге байланысты, қанша несие көлемін аласыз, соған байланысты төленетін сома. Әдетте, орташа есеппен 100-150 мыңның шамасында болады да, жаңағы банктың комиссиясы. Ал егер сіз онлайн түрде беретін болсаңыз, онда ол комиссияны тек қана 50% ғана төлейді. Сондықтан бұл онлайн берген ол өте ыңғайлы. Енді сіз сарапшы ретінде жаңа 200 квота берілді, оның барлығы бір күнде таусылып қалды деп отырсыз ғой. Сізде ондай ақпарат бар ма екен? Сол 200-дің қаншасы қалада тұратын тұрғындар тарапынан қызығушылық болды? Шынымды айтсам, ол нақты ақпарат жоқ менде, бірақ енді логикаға сүйеніп қарайтын болсақ, енді 200 адам мақылдану алды, 200 адамды енді 20 аймақ бар екен ескеретін болсақ, 17 облыс, 3 қала бар, республика маңызы бар. Осы 20 аймаққа бөлетін болсақ, әр аймақтан 10 адам ғана ала алады. Енді бұл жерде мен ойлаймын, отбасы банк тарапынан мынандай сұраныс қатты ие болғаннан кейін келешекте бұған бөлінетін қаражаттың көлемін үлкейту керек. Ол бір. Екінші, менің ұсынысым, егер мені тыңдайтын болса әрине, 10 миллионға, қазір ауылдың өзінде 10 миллионға дейінгі үйді алу өте қиынырақ та, сондықтан оны несін, жаңағы лимитін 10-15 миллионға дейін көтерсе тіпті жақсы болады. Және тағы бір айта кететін нәрсе, егер сіз осы ауылдық ел мекеннен үйді алғыңыз келетін болатын болса, бұл жерде тек қана үй алуға емес, бұл жерден сіз сол жерді сатып алып, жерге мен үй саламын деп те алуға да болады. Яғни 10 миллион, мысалға айтала кетек, 3 миллионға жерін алып, қалған 7 миллионға мен үй саламын деп сметасын толтырып жасайды. Бірақ сол 2 жылдың ішінде ол алған азамат міндетті 2 жылдың ішінде банкке келіп, растау керек суреттермен, мен үй салынды, шынымен салынды деп. Әрине, талап орындалу керек. Талап орындалу керек, ол. Яғни дайын үй алмаса да өзін үй салып алуға деп алуға мүмкіндік толық бар. Және тағы бір айта кететін дүние, егер ол аймақтағы үйдің бағасы 10 миллион емес, айталық 15 миллион, 16 миллион, 13 миллион болатын болса, яғни 10 миллионын артық болатын болса, онда зайынды 10 миллион ғана алып, қалған жетпей тұрған қаражатты сатушыға өз қалтасына ақша беруге толық мүмкіндігі бар. Яғни үйдің бағасы 10 миллионнан аспау керек деген шектеу жоқ деген шектеу жоқ. Қазір енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, әр 10 миллион дегеннен шығып отыр, әр бізде өңірдің ауылдық мекендеріне де байланысты ғой. Оңтүстікте мүмкін қымбаттау, солтүстікте арзандау болуы мүмкін деген сияқты. Ол Шалғай қанша километр жатуы мүмкін, ол да мәселе. Иә, ол да мәселе, дұрыс айтасыз. Бұл жерде барлығына бірдей 10 миллион теңге ақша берді, максималды 10 миллион. Мүмкін олар енді әр азаматтар қатысқан кезде оның табысына қарап береді ғой. Табысына, ресми табысы болу керек, ресми. Бұл ана менде мынандай табысым бар деп айта алмайды, ол ресми. Яғни зейнетақы түсіп тұрған болатын болса, соңғы 6 ай содан автоматты түрде тартылады да, содан көріп, соған байланысты. Және неше бала шағасы бар, оның барлығы шығынға жатады, есептеледі. Соған байланысты мүмкін кейбір азаматтарға 10 миллион емес, 7 миллион, 6 миллион беру деген мүмкін, ол ең максималды. 10 миллионға дейін ғой енді. 10 миллионға дейін максималды, иә. Ал енді мен айта кетерім, 10 миллионға дейінгі төлемақы 80-90 мың теңге болады. Негізі жалпы қорыта келгенде сіз сарапшы маман ретінде келісетін шығарсыз, бірнеше ақпарат көздерінде айтылған еді, қазір ауылды мекендерден барлық қалаға көшіп кетіп жатыр деп, дәл сол ауылды тұрғын мекендер өмірін көркейту үшін, халық тұрғындар санын көбейту үшін арналған тамаша бағдарлама сияқты қызығушылық өте көп. Бізге қазір тағы бір көрермен хабарласып тұр, Ерболат мырза, тыңдайық. Қайырлы таң, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Теледидардың дауысын басып қоя салсаңыз да, телефонмен сөйлессеңіз әңгімеміз өте. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Сұрағыңыз қандай? Менің сұрағым, жөндеу жұмысына осы бағдарлама бойынша қаражат алуға бола ма? Жаңа ғана айтты. Болады, болады. Рахмет сізге. Сұрағыңызға рахмет. Бұл жерде жөндеуге болмайды. Жөндеуге ремонт деген жоқ бұл жерде. Бұл жерге тек қана үй салу.
үй салу деген. Яғни бұл жерде жер сатып алып, бар үй салуға. Жаңа үй салып көтеруіңізге болады. Үйді қалпына келтіруге жалпы жұмыстағы ақша бөлінбейді. Жақсы, біз ең негізгі нәрселерді айтып өткен сияқтымыз, Ерболат Мырза. Ең бастысы шығаратын түйініміз ол қызығушылық. Жоғары. Жаңа берілетін 10 миллион максималды ақша көлемі 15 миллионға жетсе екен деп өзіңіз ұсыныс айттыңыз. Иә. Сосын тағы бір айта кетейін, бір мәселе. Мынау 70-ке дейін несие береді отбасы банк. Сондықтан енді бұнда максималды заем 19 жыл, иә? Бірақ әдетте 13-14 жылға беріліп жатады. Сондықтан мен айтайын, 56 жасқа дейінгі өзінің табысы бар азаматтар толыққанды өзі ғана заемшік болып ала алады. Ал енді 56-тан асқандарға оларға табысы көп жоғары болу керек, өйткені оның ақша қайтару мерзімі азаяды. Мерзімі азаяды, ол кезде табыс көп болу керек. Немесе өзінен жас екі созаемшік дейміз ғой, заемшік басты. Екі заемшік басты алып, гарант дейміз ғой, жалпы айтқанда. Соларды алуға болады. Жалпы негізі шын мәнінде теория түрінде 65-ке дейін. Шын нақтылар айтса 64 жарым негізі. Шын 64 жасың айтады. Рахмет, Ерболат Мырза. Бәрін тәптіштеп түсіндіріп бердіңіз. Егжей-тегжейлі көрермен, егер де сіз әңгімеміздің ортасынан қосылып жатсаңыз, бүгінгі шығарылымды хабар арнасының YouTube каналынан көріп алсаңыздар болады. Ал, тағы бір мәнінде айтып жіберейін. Иә. Мына жерде бір тағы бір кереметтілігі, бағдарламаларда мысалы 1 миллион теңгені бірден сала салып қатыса беруге болады. Опы, табыс, бұрыннан жату керек, 6 ай жату керек, 3 ай жату керек деген ақша ондай жоқ. Ондай талап жоқ. Және депозиттің бұрын, мысалы, ОТО бағдарламасында 1,5 жылдық депозит болу керек деген ондай жоқ. 1 миллионыңыз бар, бардыңыз, салдыңыз, қатыса бердіңіз, алып кетуіңізге болады. Депозитті жаңадан ашсаңыз да болады. Енді тағы да айтарыңыз қазір есіңізге түсіп кетіп жатса, құрметті Ерболат Мырза, біздің SMM мамандарымыз бар, оларға да Instagram парақшасына қалдырып кетсеңіз болады. Оян.кз Instagram парақшасынан Ерболат Мырзаның тағы да айтар болса көріп өзіңізге болады, құрметті көрермен. Рахмет айтамыз. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін, тағы да жақсы күндерді жақсы жаңалықпен кездескенше.